Хан Бас Батырдың әкесі Қанай датқа сауал қоюы. Әке, елімді бірінші неден қорғайын? Алауыз қара құйын даудан қорға, көз тіккен алыстағы жаудан қорға, көз соқырды жетектеп жолына сал, көз ашық көкірегі соқыр саудан қорға деп әкесі Қанай датқа қысқа қайрат. Хан Бас, әке, айтқаныңызды ұқтым, ал енді батаңызды беріңіз депті. Қанай датқа былай бата беріпті. «Я Алла, әр уақыттар қолдасаңдар, әуелі мынау тұрған баламды, төскейден жылан әкеліп төсекке салар қаран етті қасиетсіз жардан қорға, әумин» депті. Хан Бас әкесінің батасына көңілі толмай, «Әке, алғашқы айтқаныңыз тұп тура нұсқа болды, батаңыз қысқа болды, Құдай қосса қосағым сізге келін, түсінбедім ойыңыз қай тұста болды» дейді. Әкесі Қанай, «Дау жанжал өсектен шығып, өртке айналады. Жаман ұрпақ төсектен шығып, жазылмас дертке айналады. Осыларды ұғып алсаң, соңында өсиетті сөзің, қасиетті ісің, өшпейтін ізің, ұмытпайтын елің қалады. Ал ұқпасаң, жанып өшкен күлің қалады. Балам, қалғанын халқыңнан үйренерсің. Менің батам халықтың батасынан үлкен емес» деп аяқтапты. Ақпантай Әлиасқарұлы Байғұт, Асан Тұрабаев, оқыған Қуат Ахметжанов.